Жүрек аускультациясы. Жалпы жүрек аускультациясының ережесі бойынша тыныштықта өткізу қажет. Жүрек аускультациясының негізгі 5 нүктесі болады. Бірінші нүктесі центральды клапан нүктесі, екінші нүкте оң жағында қолқа қақпақшасын тыңдайтын нүкте, үшінші нүкте өкпе сабағын тыңдайтын нүкте, төртінші нүкте үш жармалы қақпақша клапанын тыңдайтын нүкте, және де бесінші қосымша нүктесі Боткиннің нүктесі. Жалпы ережесі бойынша осындай ереже бойынша жүргізіледі.